Осы екін ішінде үлкен мәселелер орын алып та үлгіріпті. Бұл мәселеге байланысты халықтың айтары көп екенінде байқадым. Соған байланысты айтып өтейік. Дана халқым іштен шыққан жау жаман деп бекер айтпайды. Алты ай бойы бізбен бірге болып, осы студияда ән шырқап, бірнеше үміткерлер қабылдаған айдынның бұл қылығын түсіндіру еш мүмкін емес. Біз қатысушылардың ешқайсысын жалынып шақырмаймыз. Ешқайсының үйіне барып, бұл жобаның қатысушы болшы демейміз. Қатысушылар өз аяқтарымен келіп, осы өздеріне осы отырады. Демек, бұл азаматтың басталуы өтірік болғаны. Егер халқына жан ашыр болса, өзінің қыздарына жан ішінеді. Егер жоба өтірік болса, алты ай уақытын осында құртпас еді. Көбісіңіз микрофонның өшірілгеніне байланысты сөгіс айтып жатсыздар. Микрофон өшірдік, иә, себебі айдынның айтары толық айтылды. Артық қосары да болған жоқ. Ол кейін инстаграмда да сол сөздерді қайталап, артық ештеңе қосқан жоқ. Бізді микрофон өшірген себебіміз айдын бізге сөйлеуге мұрша берген жоқ, сондықтан микрофон өшірілді, шақ сөйледі. Екінші мәселе – контракт мәселесі. Бұған байланысты көп пікірлер жаздыңыздар, енді түсіндіріп берейін. Кез келген істе екі тарап болады. Бірі контракт отырады, екіншісі соны қол қояды. Мысал мен түсіндірейін, сіз жиһаз сатып аласыз. Сатушы мен белгілі бір келісімге отырасыздар. Бұл келісімде сатушының тарапынан бір дүние орындалмаса, сатушы сізге шығымды өтейді. Егер сіздің тарапыңыздан орындалмаса, сіз сатушыға шығымды өтейсіз. Бұл да сонда дүние. Біз қатысушылардың тәртібін сақтау мақсатында қолданатын шарамыз бар. Кез келген мекеме бір адаммен жұмыс істемес бұрын келісімге отырады. Бұл келісім тәртіп сақтау мақсатында. Егер келісім бұзылса, ол кісі мекемеге шығымдарын өтейді. Сол сияқты біздің тараптан біздің келісім бұзылса, айдын бізден шығым талап ете алар еді. Өйткені бұл келісім екі жақта. Үшінші мәселеге келейік. Бұл мәселе сіздерге байланысты, ардақтыларым. Мен инстаграмда пікір жазу мүмкіндігін өшіріп тастадым. Себебі жер орта жасына келіп, осындай былықты жасаған азаматтың бір сөзіне сеніп, артына еріп, сіздер маған, менің балаларыма, жақындарыма ауыр сөз айтып, қарғыс жаса бастадыңыздар. Сіздер бұл мәселеде асығушылық таныттыңыздар. Сәл күтіп, бүгінгі дүйсенбі күні эфирлеріңізді көргенде, ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін түсінетін едіңіздер. Орынсыз сөз есін табады дейді. Сіздердің орынсыз қарғыларыңыз өздеріңізге айналып келмесін деген таза ниетімен ғана инстаграмдағы пікір жазу мүмкіндігін өшіріп тастадым ағайын. Мен бұрында да айтқандай, қалалым сен жобасына шынайы ниетпен келдім. Мен халқымның, қазақ елінің намысы үшін қызмет ететін жанмын. Сондықтан мынандай тәрбиесіздікке немқұрай қарай алмаймын. Бұл мәселе ортаға шыққан соң біздің редакторлық топ демалмастан зерттеу жұмыстарын жүргізді. Және сол жұмыстар арқасында белгілі бір нәтижеге келдік. Сондықтан осы нәтижені сіздерге айту үшін, сіздерге ақ қарасын ажыратып беру үшін жобаның бас редакторы Шахкерім Карменовты ортаға шақырам. Келіңіз. Қаншама адам мысалы етіп атыр, қаншама адамдар шулап атыр, қалауым жабылсын деп. Бір айттың болды, неме кешкені айта бересің, ол өнер емес, мақтан емес. Ол кісі ес үзігі өзі біледі, уақыты келген кезде өзі реттеледі. Оны бірден адамды ол жете алмайсың ба? Болып жатқан нәрсенің бәрі негізі Шахкер мырзаның бұйрығымен ұйымдастырылады да бұл жерде шындығына келген кезде. Бұл жерде задание беріледі қатысушыларға. Одан кейін ұрыс керіс. Күнде бізге жалынасың ғой мен, Аллах куә ғой, анам өліп кетсін, өтірік кетсін. Күнде жалынады, маған тиісіңдерші эфирде, маған жалынасың.
шантаж жасалынады бұл жерде, мен айта кетуім керек. Қатысушылар бәрі біздер отбасы болғаннан кейін жиі әңгімелесеміз ғой. Сол себепті әр қатысушы жайлы көп ақпарат білеміз, бір-бірімізді жайлы. Мен бұл фарсқа қатысамаймын да, қатыспаймын да. Сол себепті қош сау болыңыздар демек, аяқ астынан қара мысық жүгіріп өткен екен арасынан. Сол себепті бұл дауды кішкентай тардай нәрсені таудай қылмайық. Шахкерім, қош келдің. Армысыз ғой. Қайырлы күн, аса құрметті ардақты халқым. Бүгін шынымен де ерекше күн. Бүгінгі бағдарламаның орайы қазақтың ақиық ақыны Мұқағали Мақатаевтың туған күніне сай келіп отырғанның өзі кездейсоқ емес сияқты. Өйткені Мұқағали Мақатаев менің өмірімдегі рөлі ерекше. Біреу білсе білеу білмес, Алматы қаласында орналасқан нөмір 140-шы Мұқағали Мақатаев атындағы мектептің түлеп ұшқан түлегімін. Әрине ол жерде ақиық ақынның өлеңін жаттап өстік. Бірақ ең бастысы, бүгінгі күні, бүгін менің туған күнім, ой пәләй, мына халқым неге жатыр тойламай, банкет жасап берер едім өзім-ақ, тәңірдің бір жарытпай-ақ қойғаны-ай деп зарлап кеткен, мұңайып кеткен ақиық ағамыздың туған күніне бұл жағдай сәйкес келіп отырғаны кездейсоқтық емес сияқты. Өйткені ағамыз ақиқат үшін күресті ғой. Банкет жасап кете алмағанының себептері бар, құрметті ағайын. Өз сөзінде айтады, өз өлеңінде айтады. Белгілі саған менің мау бастығым, сабырсыз, аузы күйген албастым, қолымдағы кесені өрлеп алам, ішіндегі шайды аузыма алмас бұрын. Қарасам, талай-талай қыр басыппын, досым деп, доңызбен де сырласып. Ай барау, ай, шамыляу, қалың достан қалған сенең қайтейін деп жалғастырады. Бұл Шәмілге жазған хатынан махаббат жайлы, бірақ бүгінгі бағдарламаны арнайы. Енді айтатын ақпарат көп болған кейін соншалықты, өздеріңіз көріп отырсыз, телефонымен бірге шығып отырмын, халқыма түсіндіріп отырмын. Бірақ бүгінгі бағдарламаны ақиық ақынның өлеңінен емес, қазақтың біртуар данышпаны Абайдың сөзімен бастағым келіп отыр. Осы өлең жолдарына ерекше мұқият зер салсаңыз, және қазір айтылатын ақпараттарды естігенде, осы өлең жолдарын қайта-қайта еске алып отырсаңыз. Мүмкін болса, титрден де көрсетуге тырысамыз. Бұл мына өлең. Көңілім қайтты достан да дұшпаннан да. Алдамаған кім қалды тірі жанда. Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім, жалғыз жарым болмаса анда-санда. Деген өлеңі ғой. Соңы былай аяқталады. Жасы кіші үлкеннен ұялмай жүр. Сұрамсақтар нәпсін тия алмай жүр. Сәлем борыш, сөз, қулық болғаннан соң, қандай жан сырттан сөз боп сыналмай жүр. Осы өлең жолдарын естеріңізге сақтап алыңыз. Шынымен де сырттан сын болудың не екенін осы үш күнде түсіндім. Үш жылдық тарихы бар қалалым жобасының үш күнінде түсіндім. Өйткені Айдай ханым айтып кеткендей, арамызда отырған деген менен не істесе де ағамыздың бір ауыз сөзіне бола, соншалықты ауыр сөз сүйектен өтетін, соншалықты ауыр пікір, демек қарғыз жазуларыңыздың өзі, мән жайға жетпей, түбін білмей жатып осы сөздерді жазуларыңыздың өзі, әрине ол бір реакция. Ол үшін көрерменді кінәлағым келмейді, өйткені қоғам, ол тіршілік, ол тірі организм. Қоғам реакциясын берді, бірақ дегенменен Мұқағалидың да, Абайдың да айтып кеткен бір сөзі, үлкен философиясы, кез келген ақиқатқа көз жеткізіп барып, алдымен адам ойлану керек, содан кейін сөйлеу керек. Хақ жолы осы. Жұма күнгі болған жағдайды білесіздер, құрметті көрермен. Мен жүргізуші болдым, өйткені Айдай ханымның кішкентай бөбегі сырқаттанып қалғаннан кейін қазір Құдайға шүкір жағдайы жақсы, сауықты. Мен Айдай ханымға көмекке келіп осы эфир тізгіні алуға мұқтаж болдым. Және де сол эфир кезінде жасалған дүние, енді Айдын мырзаның көп жасаған дүниесі тікелей маған қарсы ұйымдастырылған дүние болып көрінді маған, және
Осы 72 сағаттың ішінде менің редакциялық алқам. Енді абай айтады, көңілім қалды достан да дұшпаннан да деп. Дұшпаннан көңіліміз қалса да достардың көбісінен көңіліміз әлі қалған жоқ менің қасымда. 72 сағаттың енді 10 сағатын ұйықтаған шығармыз, қалғанын жұмыс істедік, зерттедік және зерттеу нәтижелері бар. Менің бір өте мұқият көрерменім, Нұрболхан есімді, Нұрекең, кәдімгідей жазыпты, қараңыздаршы, ақиқат ортаға шығып жатқаннан кейін, сценарийден ауытқулар бастағаннан кейін, шахкерінің реакциясын қараңдар, осындай болады жоспар орындалмай жатқан адамның ісі деп. Енді, бәлкім дұрыс айтқан шығарсың, Нұрекең, сценариймен жұмыс істеп үйренген адам үшін, әрине, сценарийсіз жұмыс істеу дің қырсыры әзірше беймәлім, тікелей эфир жүргізіп, сценарийсіз бағдарлама жүргізгенде түсінесіз. Бірақ мен ол жерде шынымен де дұрыс айттыңыз, таңғалдым. Таңғалдым, қорыққан жоқпын, таңғалдым. Таңғалыстың себебі не? Кеше ғана қолымды алып, бауырым, жасың кіші болса да, ұлы іс жасап жатсың, қазақтың санын көбейтуге үлес қосып жатсың. Сендей қазақтың жастарынан айналайын деп қолымды алып, батасын беріп жатқан ағамның не айтып отырғанын түсінбедім. Не себептен айтып отырғанын түсінбедім. Ақ көңіл көз ашық азамат қойын дегенмен ешқандай кінә таққым келмейді. Бірақ таңғалуымның өзі сол жымиып күлуім, ұрыспауым және ағатай, мен сізбен сөз таластырмаймын, жарысым кіші ғой, егер қаласаңыз шыға беріңіз деген сөзге түйінделді. Түйінделді де жасым кіші ғой, қолын алайын, қоштасайын енді дегенмен алтай бірге өткіздік қой деген кезде енді пайғамбарымыздың айтып кеткені ғой, салихасалам, сүннеті ғой, кішісі келіп амандасу керек. Парызымды орындадым, қабыл алмады бопты. Одан мен кем боп қалған жоқпын. Сонымен, құрметті Айдай ханым, зерттеу нәтижелерінде белгілі бір дүниелерге көзіміз ашылды. Иә, өтірік қатысушылар кетті. Ал енді қазір әңгіме басталмастан бұрын, сіздің рұқсатыңызбен мына студияға шынайы қалауым жобасының қатысушыларын шақырсақ. Келіңіздер. Оригиналмыз соған қалыбылансын соған қолы жет алмай бәрі бәрі қиналсын ал біз оригиналмыз таза табиғи нәрміз бізге қолы жет алмай бәрі бәрі қиналсын сұлу қыздар көп шығар соның бәрі сенің сұлулығың көшірмесі ал біз оригиналмыз соған қалып иланысын саған қолы жет алмай бәрі бәрі қиналсын қош келіңдер Оригиналмыз, барымыз осы. Құрметті көрермен, енді қалауымның тұрақты көрермені, шынымен фанаттары, әлеуметтік желіде де, тікелей эфирде де тамашалайтын көрермен жақсы білер. Жұма күні Айдай ханым өзі сондай жан болғаны үшін, ақиқат тарапында жүргенді, ұнатуы үшін, қақ жолымен жүргенді жақтырғаны үшін, мен бұл мәселенің бүге-шүгесіне дейін зерттейм. Егер жоба шынымен де шикі болса, ондай жобада қалу мүмкін емес деген сияқты, бірақ шынайылығын дәлелдейтін ақпаратпен қайтып келеміз дегеннен кейін намыс жібермеді ғой Айдай ханым. Сіз күнде осы жаққа шығып, біз шынайымыз деп айтасыз. Сіз күнде осы жаққа шығып, тағдырларды қосуға тырысып жатырмыз деп айтамыз, ал сөз атылған оқ секілді қайтып келмейді, берілген сөз орындалу керек. Сіздің сөзіңіз орындалсын деп, соның үстіне енді соншама бір жасаған постымның ішінде 6000-ға жуық қарғысты көргеннен кейін өзімде ерекше мотивациямен жұмыс істедім мен Айдай ханым. Соның нәтижесін қазір жариялайық. Өздеріңіз байқағандай, енді рұқсат болса, сіз отырыңыз, өйткені бұл мәселенің бәрі сізге де қазір жаңалық болуы мүмкін, өйткені Айдай ханым сеніп бұл істі маған тапсырды және де қазір көптеген айтылған дүниелердің ішінде Айдай ханым да таңғалатын
бір ақпаратқа көзін жеткізеді. Бұл жерде 100% басынан соңына дейін ақпарат иесі менмін және менің редакция. Сондықтан асықпай, саспай, бірақ дегенменен тезірек сол ақпарат сізге жеткізсек. Өздеріңіз байқағанда кейбір орындықтар бос қалды. Себебі не? Неге кейбір қатысушылар ортада жоқ? Бұл жақсы бір сұрақ, және қазіргі айтылатын әңгіменің ішінде сол сұрақтың жауабы беріледі. Біз жұма күні жиналдық. Не болды дедік? Құдай-ау, қалай арамызда алтай бойы өтірік екенін байқамай, өткен жұма ғана өтірік екенін байқап, шыдамы таусылып деп өз айтты ғой енді. Ортаға шығып осындай ақиқат неге шықты? Кездей соқтық па, белгілі бір күштердің әсері ме деп. Енді әр заттың түбін білмек үшін әуелі сол затты халыққа қандай соғыспен беретін белгілі бір адамдардың реакциясын көру керек болды. Күдіктенген тарап бұл мәселеге қатысы болмай шықты. Негізі бір тарапқа қатты күдіктеніп едік, Айдай ханым. Әрине өзіңіз білесіз, ерекше қоғам белсенділері бар, қалауылым сен сияқты жобалар жанды жеріне тиетін, бірақ олардың еш қатысы болмай шықты. Ар қарай зерттедік, және де әңгіменің түбін ұйымдастырып жатқан адам өзі көрінді, бірақ ол үшін мен шынымды айтайын, құрметті Айдай ханым, жұма күні осы жерде сағат 16:50-де қателеспесем, 16 ма, 17:50-де Айдын Мырзаның айтылған сөзінен кейін шынымен де қалаулым сен жобасында 3 жылдық тарихтың ішінде құрметті көрермен кешірім сұрайын бұның алдын алуым керек еді, бірақ шынымен де әдемі бір сценарий үлгісі көрсетілді. 3 жыл ішінде сценариймен жұмыс деп үйренбеген біз әрине таң қалдық. Шынымды айтайын, мен өзім журналистика факультетінде оқып жүргенде де бізде сценарий жазуды үйрететін, бірақ сол сабақты мүлдем бір түсінбей қойдым бар ғой. Сценарий деген дүние енді өзіме бір ауыр келеді, өйткені қазақ халқы өз сондай ғой, ауыз екі әдебиетке үйреніп қаған. Мен сөзбен айтып жеткізуім әлдеқайда жеңілірек, қолыма қалам алсам қатты қиналам. Ал енді сонымен нәтиже түбі қайда? Қайдан басталды әңгіменің бәрі? Қазір ортаға шығатын ақпарат үшін осы жерден 5500 км ұзақтықта болса да жүрегі қалаулым деп соғатын әуелі біздің туғанымыздай боп кеткен, жақынымыздай боп кеткен әпкемізге рахмет айтқым келеді. Шақкерім, білем, ұзақ жұмыс жасадыңдар, оның нәтижесі де бар, оны жарнамада екен. Берек, алыстамаңыздар. Иә, алыстамаңыз, қызық болады. Құрметті көрермен, біз жарнамадан оралдық. Бұл мәселе, Асыл ханым, көмегіңсіз болмайтын еді. Өйткені Стамбулда болса да, осы қалалым сен жобасына үнемі уайымдайтын, үнемі ойлайтын әпкеміздің осы мәселеге қосқан үлесі орасан екен айтқым келеді. Шақ? Дәл айттыңыз, дұрыс айттыңыз. Өйткені бұл жоба жалпы тарихына қайтып келсек, осы жобаны жасап жатқан кезде шынымен де ниетіміз сондай болды да, қазақ жастарын біріктірейік, үйленсін, сұр бойдақтар кішкене халық демографиясын көбейтуге үлесін қоссын деп, махаббат тапсын деп. Енді негіз дұрыс қой идеяның, махаббат. Және сол үшін шынымен де үлкен махаббатпен жасадық бұл жұмыста. Қазір Асыл ханым, өздеріңіз білесіздер, құрметті көрермен, үлкен дертке шалдығып, орысша айтқанда рак ауруымен ауырып жатыр. Және де біріңіз білсеңіз, біріңіз білмейсіздер. Сол себепті белгілі бір уақыт арамызда жоқ, қайтып келеді деп сенеміз. Бірақ қазір сол рак ауруынан емін Стамбул қаласында, Турцияда қабылдап жатыр. Бұл емінің жалғасып жатқанына осы меміні екінші мен үшінші ай болып қалды. Үшінші ай болды, иә. Химиотерапияның қандай ауыр дүние екенін білесіздер. Ол у. Бірақ ол уды емделу үшін қабылдайды. Бірақ у әсер етпей қоймайды. Химиотерапия қабылдайтын адамның халін сау адам ешқашан түсінбейсіз. Бірақ соған қарамастан бар зейіні, бар ниеті осы біздің қалаулым сен жобасына болып жатыр қазіргі таңда. Осы Асыл ханымның жіберген хабарламасынан кейін мен бұл істің нәтижесіне жетпей, осылай тастай салсам... Жетпейтін бе деген ақиқат. Иә, мен
жетпейтін едік біріншіден, бірақ мен осыны білгеннен кейін, енді осының түбіне дейін жетпесем, мен білмеймін, тек қана телевидение емес, өмір сүруге құқығым жоқ деген сияқты бір ниетім келді. Өйткені осыншама ниетпен, осындай махаббатпен құрылған Асыл ханымның жобасы, осындай бір шикілікпен үлкен дақ жағылып қала ма, жаққызбайым, Асыл үшін жаққызбайым деген бір ниет болды менде. Бірақ бірақ мәселе онда емес. Асыл ханымның үлкен көмегі ол жол көрсетті. Көрсетті, түркше айтқан. Жол көрсетті де, сол жолдың нәтижесінде ақиқатқа келдік. Бірақ Асыл ханым өзі іздеген жоқ. Жалпы, бұл іс араңдатушылық деп айтылады. Және араңдатушы адамдар ешқашан ақылды болмайды. Өйткені ақылды адам араңдатушы болу мұқтаждығында табылмайды ешқашан. Өйткені ақылды адам жетістігіне жетеді. Біреуді біреумен шақыстырып қою оған еш маңызды емес, өйткені өзін ойлайды. Ал араңдатушы адам соғыстырып қойып, содан пайда көруді ойлайды. Сондықтан деп ойлайым, қазір экраннан тамашалайсыз, Асыл ханым бізге мынандай бір хабарлама жібереді. Ол хабарламаның ішінде сізге өте таныс дауыс бар. Тыңдайық. Зарина сол мамасының қасында енді, не істейміз енді мамасының қасында, мамалары енді походу қасымызда алып жүреміз. Бақытсызсың сен дейді ғой, бақытты болсын деп жүрмін енді. Бірақ бір вариант бар, мен сізге айтайын деген едім. Ситуация былай, в общем қазір енді бүкіл бүйтіп ойланып тұр ғой, қазір енді шахкерін көрсе жаны келейін деп тұр ғой. Енді понедельниктен бастап басқа жүргізуші келу керек. Міне өзімнің неммен келдім деп ше жаңылды. Өзіміздің командамызбен келдік, анау-мынау, өзімді-өзімді шақкерім не ағымады жаңалдегі. Жала болсын, шындық болсын, шыдамай телер неден кетті деп ба болмаса, оның орнына біз келдік енді шынайы болады деп ше, ары қарай жалғастырып майға дейін ұру көрек қой. Ұрғанда да қалай, сол жерде отқан кезде айту көрек. Сендер бір қина батырма, қинаса кәзі кетіңіздер деп көрек доларға ше. Ертең артымыздан жаңалдегі әңгіме айтып жүрмеңдер деп жүргізуші айту керек сол жерде. Сөйтіп шахкермен сіздер қоштасу керек, қошым эфирден кету керек басқа проектіге. Сол кезде ары қарай ажиотаж уақыт өтеді, сонымен ұмытылады бұның бәрі. Вариант қалай? В общем оның орнына мен бару керекпін ғой ана жерде. Бірақ шахкерім жүре береді, бірақ көрінбеу керек та. Сөйтіп ары қарай бірақ күні ертең сайттар шулау керек, шахкерім орнынан кетіру керек, анау мынау деген сияқты ше материалмен ше. И сөйтіп понедельник күні мен барам, ары қарай эфир жалғасады. Ол да енді договорда ғой, енді айтыңыз болды сенде түсін деп, кадрдың сыртында жүр болды деп. И сөйтіп соның алдында эфирге кірердің алдында сондай нәрсе болу керек та. Кейін енді ол да бір көмілу керек қой, енді рас шын мәнінде ше, солай болуы тиіс қой. Содан кейін жайлап шығарып алар. Меніңше осы вариант өліп кетеді, айтайын сізге. Бүкіл шок болады, Қазақстан шок болады. Ой, Айдостың құрған жоспары керемет екен енді. Сондықтан, Айдай ханым, эфирге шыққаныңызға құдайға шүкір деңіз. Олай болмау керек еді белгілі адамдардың планы бойынша. Бірақ дегенмен менің қамымды ойлап жатыр, байқадыңыз ғой. Мен дегенменен өтіріктен бір басқа жобаға көрінбей жүре береді екен. Бірақ мәселе онда емес. Бұның бәрін рак ауруына шалдығып, химиотерапия қабылдап жатқан адамға жіберіп жатыр, осыны ұмытпаңыз. Бірақ неге Айдос ақымақ емес қой, енді Асыл ханымға өзін осылай әшкерлейтін ақпарат жібереді деген ой келуі мүмкін сізге. Бұл деңгейге жеткізу үшін ішкі бір редакторлық сезім көмектесті. Өйткені сағат кешкі 6-дан кейін, мәселе осы жерде орын алғаннан кейін, біз редакторлық бөлмеде отырып ақылдасып жатқан кезде бір ой келді. Бұл мәселе тек қана Айдынның осындай өзінің ойынша ақиқат айтып шырылдауы ұйымдастырылған дүние. Демек бұл мәселеге міндетті түрде біздің жұмыскерлеріміздің біреуі қатысы болуы керек деген ойға келді. Және ол ойым өкінішке қарай дұрыс болып шықты, бірақ ол кезде ол тек қана күдік еді. Сол күдікті... Негізі шақсын сезесің бір нәрсе. Рахмет. Сол күдікті жою үшін редакцияда үлкен ұрыс басталды. Жартысы аңтаң, жартысы білмеймін, таңғалып отыр. Бірақ
Асыл ханым енді не болды деп хабарласты ғой. Асыл ханымды аңтаң, мен де айғайлап жатырмын. Қанша жыл осы проектте сенімен жұмыс істедім, сенен осындай сөз естим деп ойламадым деп телефон тұтқасын қоя салдым, асыл түсінген жоқ. Содан кейін барлығына түсіндірдім. Асыл ханымның пікірінше және біздің телеарнаның пікірінше бұның бәріне кінәлі өзіммін және де Айды ханы, Айдын мырза осындай ашуланып айтқаны ол біздің жеке ара өзіміздің келіспеушілігіміздің нәтижесі шынымен де қатты қысып тастадым деген ойға келтірдім. Демек бұдан не отамыз? Асылы маған қарсы тарап. Демек Айдос осы дүниені естіп, Асыл ханымға осы жаңағы сіздер естіген ұсынысты жасап жатыр. Бірақ бір мәселені естен шығарды да, Асыл ханымның қазір бұл жобаға еш қатысы жоқ. Ол кісі демалыста. Бола ма, болмай ма олды белгілі емес. Бірақ бір айтайын, мен ешбір қазақты жамандағым келмейді және құрметті көрермен, Айдын мырзаның мына жерде, мына студияда айтқаны шындыққа өте қатты жанасты. Шынымды айтайын, неге жанасты? Өйткені Айдын ханым дәл сол күйді кешті. Ол шыныменен де ашуланды, шынымен де мені жау көрді. Мен өз тарапымнан қысым көрсетпесем де көрсетті деп қабылдады. Сол үшін, кек алу үшін, мен саған көрсетейін деген ниетпен осы дүниелерді айтты. Бірақ бұл дүние қалай ұйымдастырылды деген сұрақ туындайды ғой сізде. Енді біз үлкен ойын бастадық. Үлкен ойынның нәтижесінде менің Санат деген редакторым бар. Бауырым ғой. Бірақ енді белгілі бір үш күннің ішінде ол мені сатқан адам болу керек болды. Нәтижесін тыңдаңыздар. Ертең айдай келеді, біз айдайды көмен. Адамды айта береді. Понятны нәрсе ол. Айта берді. Сол айта берді. Чек деген сияқты. Шынды мен, бұларды бар ғой, шын негізше Санат дұрыс істемейсің бар ғой. Бұларды қабылдаған кезде ше, мен разымын деп айтқызып алу керексің да бұларға ше. Айдай ше, түсінің ме, видеоны ше. Мен разымын деп айтқызып алу керексің да. Аккаунттар мені тақ деп мені айттыңдар. Айттыңдар демей ғой. Просто фук өткізді. Ертең дүк деген кезде анаң тақ етіп ұратты. Қасып алған кезде де ше. Сондай нәрсе мен ұстау керек та бұл. Соны пайдай сол айдан не қысың? Мен біразым ба, мен жаппым ба деп бірақ. Не, Айдын точно бола ма, брат? Біз редакцияда кім болатын айтуымыз керек қой. Мынау редактор болады дейтіндей ше, короче. Болғысы келе ма оның точно? Болады. Болады емес, ол сенің айтқаның емес, өзі болғысы келе ма, редактор? Өзі де болғысы келеді ғой. Болғысы келеді. Айтаханова шы? Айтаханова да болады, сонда тартып алу керек. Сен оған сенімдісің ба Айтахановаға? Сенімдімін, брат, баяғыдан бері неміз ғой. Тартады, сон кейін кімдер қазір Серік Ноян деген досыммен сөйлесемей жатырмын ғой. Серік Ноян, примерно қара. Өзімде шоуда жүрген адамдарым жоқ пе? Қара. Жоқ, менде бір адам бар, онымен сөйлесу керек. Не, Айтаханова, Айдын, короче, одан кейін жаңағы КТК-ның адамы дедің. Потом кім? Редакция. Сен бар ма, бешеуіміз ба? Мен бар ма? Сен барсың. Мен бар ма, мен енді сендермен жүрем ғой. Айбар не істейміз? Айбарды алып қалай оны? Бұл всегда Айбар енді айтқанда енді бірақ абайлап жүр деп алдында да айтпа, соны қазір айтты ғой. Ал бірақ Айхан Айдей жаңағы әңгіменің арасында кімді жаңағы түртіп кеткен ғой, түсіндің ба? Әңгіменің арасында Айдынаны түртіп кеткен, Айдынаға ашуланған, сонымен Айбайымға көшу кезде басталғандай. Осы бұның алдында подавление жүрген ғой сіз. Мына қатын келіп бір тістеп кетеді, анау бір тістеп кетеді. Тістесе біз оны барып Айдынды тісте деп айтып жатқан жоқпыз ғой, біз абыройына тиіс деп айтып жатқан жоқпыз. Насамын деп ше, ондай нәрсе жоқ. Олар өздері ғой, өздері өздеріне өкпелі
өздері өздеріне жынданып, соңында редакторлық тапсырма деп шығады. Иә, білем ғой, сондай нәрседен туындаған бар, басқа ешқандай не жоқ. Шынымыз айтады, давлениеден туындайды, адам ашу үстінде. Қайтаның несі қой. Бірақ мен қазір тағы да нақты сұрайым бар ғой, енді бірақ қана сұрақ. Айбарға 100% сенімдісің ба сен? Сенімдім, бірақ бір өзі ғой, жұмыс істейді, болды қалап барады ол айтайын. Өзіде айтып едім, тем более тұйық адам, тамағай тұйық. Чық, ондай. Айдынды қалай дайындап жүр деймін, айбарым барып айт деген пезес болып тұр да, и барып бүгін айт деген. Ой, баяғы. Ертең мен сенім жұмыс істей аламын ба деген әңгіме ғой, Айбар, Айдос. Айбар мен. Сенімді жұмыс істейсің, брат, ертең шақ не алатынымыз кететін болса, өзің қолың алсаң, айтамыз ғой, бала шағасы бар, асырайсың, бірақ қысып істейік деп болды. Құрметті көрермен, Айбар деген түсіндіріп кетейік. Айбар деген менің қызметкерім, құрметті көрермен. Менің редакциялық алқамның мүшесі. Кезінде ауыр жағдайда соңғы шансым телевизияда қалуда, шақ көмекке кел деген кезде. Енді мен үшін жалпы Айдай ханым әрі қазақ жалғызым. Мен қазір әңгіменің ішіне араласып отырған бауырларымды да әлі бауыр деп отырмын, бірақ дегенменен енді шикіліктері өздері енді өз еріктері ғой, өз еріктерімен жасаған дүние, бірақ дегенменен әрі қазақ жалғызым, ешкімді неткім келмейді. Кінәлағым келмейді, әрқайсысының өз таңдауы, бірақ жаңағы видеодан біз не түсіндік, құрметті көрермен. Сонымен сценарий мынандай. Ұйымдастырылған сценарий мынандай. Айдос Асыл ханымға ұсыныс тастайды, осылай ұйымдастырайық деп, содан кейін келісім шарт жұмыстары басталады. Санат келісіп бастайды. Және де әңгіме барысында редакциялық ағықаны ауыстыру керек деді, және жүргіз үшін ауыстыру керек деді ғой. Мен көп, мен бар Айдос. Бала шағам бар ғой, Айдай ханым, сіздің орныңызда қазір Айдос отыру керек еді. Бұл сценарий бойынша. Және де Санат жаңағы ойын шарты бойынша, келісім бойынша менің орнымды басып, бас редактор болып келу керек еді. Бірақ менің жұмыс тобымның ішіндегі редакторлар ешқашан мені сатпайтынын біледі ғой екеуі де. Сондықтан олардан құтылуымыз керек. Енді кімдерді аламыз редакциялық алқаға деген сұрақ кетеді. Редакциялық алқаға кімді аламыз дегенде Айдос бірінші кімнің есімін айтады? Айдын дейді. Бұл тек қана Айдостың сөзі, Айдыннан әлі ештеңе естіген жоқпыз, біз білмейміз, бірақ Айдын дейді. Сол кезде мен ойлайым, демек осы дүниені ұйымдастырудың себебі осы дүниені бірде мені жең алмасан, бірде мені басқару керек қой деген ұғым ғой енді. Шақты жең алмадық, енді оны басқарайық деген. Сонымен ол әңгіменің ішінде біздің қатысушы Айтаханова Айгерімнің де есімі аталып кетті. Және құрметті көрермен, Айтаханова Айгерім бүгін студиямызға келді. Бұна жерде эфир алды жиналыс ұйымдастырған кезде осында отырды. Және біздің қатысушыларымыздың бәрі сатқын деп айтпайым, бірақ әлі де қатысушылардың арасынан осы ойды құптап отырған адамдар бар. Нақты осы ойының ішінде жүр дегендер қазір студияда емес. Міне, бірінші жауабым. Өйткені Айдын ханым шынымен де ойынның құрбаны болды. Айдын мырза, кешіріңіз. Айдын мырза шынымен де ойынның құрбаны болғанына мен сенем. Мен сенем. Өйткені тікелей келіп, Айдын, сен осына айт демеген ешкім. Не істеген? Жол әлде қайда қиын болған. Қатысушыларды үгіттеп, Айдынды түртіңдер. Ол намысты жігіт, содан кейін келіп, сендер неге мені түртесіңдер деген кезде, Шахкерімнің тапсырмасы деп айтыңдар. Және бұл дүниені қатысушылар арасынан ұйымдастырып жүрген алқаның басты рөлі Айтаханова Айгерімге бұйырды. Қалғандары оны қостады. Ал редакциялық алқадан бұл үгіттеу шараларын жүргізіп жатқан жаңағы менің әріптесім. Дәл сол күні редакторлық дайындық болады бұл жерде деп айтылған кезде, біз зерттеу жұмыстарын жүргізе келе Айбардың да келіп, Айдынға уақыты келді, Айдын енді айт деген ақиқаты ортаға шықты. Қатысушылардың бәрі сатқын емес, Айдай ханым. Біздің арамызда бірінші маусымнан бері қасымызда отырған Өркен бар. Өркен аузынан Алланы тастамайтын, иман жолында жүрген жігіт. Және ұяты жібермей, эфирге 5 минут қалғанда бір ақпаратты жеткізді. Сол ақпаратты қазір мен емес, Өркеннің өзінің атын сұрайым. Ал, Өркен. Эфир басталмастан бұрын Айгерім ары жақта отырды, мен осында отырдым. Мына жерде бізді отырғызады. Құлағыма келіп айтты, Айдос редактор болып келеді екен.
бәленің бәрін соның басына жауап үйіп төгіп сайды екен деді. Демек, ойын құрғаны белгілі болды. Шахкерім әлі редакцияда жүр. Демек, біздің планымыз құрды. Енді шығу жолы керек қой. Өркен, ай дос бәріне кінәлі дейміз. Брау, брау. Осы жерде... Осы жерде әрине дайындық жұмыстары жүргізілді де, бірақ қазір үшінші видеоны назарларыңызға ұсынсам деп отырмын. Көрейік құрмет көрімен. Жұма күнгі резонанс болды ғой оқиға, қалауым сенде. Сол жерде Айдын ағам айтты ғой, мен Айдын ағаммен толық келісемін. Үндемей жүрген уақытын күтіп жүрген, өйткені Айдын аға дұрыс айтып, шахтан нелерге қатысушыларға қысым болды да. Асылханның баяғыда жұмсақ еді ғой. Сондықтан да қатты қысым болған екен Айдын ағаның несіне жеке басына өтіп кеткен екен. Дұрыс Айдын аға, ұрысқаны да дұрыс, орынды. Ал бұл нәрседен құтылу үшін міндетті түрде редакторлық составты және шахкерімді ауыстыру керек. Сол кезде ғана өзгертуге болады. Басқалай мен мүмкіншілік, басқалай мен нұсқам көріп тұрған жоқ. Қалауымның шындығына байланысты не айтасың? Қалауымның шын ба? Негізі. Біз үйлендік қой. Біз үйлендік. Үйлендік. Келіншегім екі қабат. Редакторлар қырылдыра ма? Ондай нәрсе жоқ. Өзіңе байланысты ғой. Өзіңнің бойыңда бар дүние болады сонда. Бір нәрсеге ашуланасың. Мысалы сен біреулер бір жаңағыдай азаматтық неке деп айтып атса, ашуланады. Мен міндетті түрде қосып кетемін. Баяғыдан сондай нәрсе ғой мысалы. Бұл жердегі мәселе шаққа байланысты болып тұр ғой. Редакторлар жақтан жаңағыдай шақтың өзінен жаңағыдай нелерге қысым болып жатыр да. Қатысушыларға. Содан кейін осындай жағдай болып жатыр. Сен ұсынсың. Мен ұсынсын. Шақты фук өткізу керек болды. Одан басқа ешнәрсе жоқ. Фук, фук деп шақ. Не үшін сен қатты жақсылап қойғанын білмеймін. Не үшін аламай жүрсің сен? Айдос, не бар? Оо, одан қазір айтып берем деймін ба? Сонымен, құрметті көрермен, бұл видео қалай шықты ортаға? Ақиқатын айтайық, жексенбі күні. Бұл студияға Айдос, және қазір есімін айтпай қоямын, бірақ сіздер таңғалатын бір адам студияға келді. Ол енді сценарий құрғаннан кейін сол ойынды ойнау мұқтаждығында қалдық, және ойынды кәдімгідей атқарып шықтық. Өйткені дәл сағат 14:30-ға дейін жаңағы эфирге шығу керек тарап, эфирге шығамыз деп ойлап отырған еді. Бірақ бұл видео біздің тарапымыздан, Санаттың тарапынан ол әңгімеде бір гарантия болды. Санат не дейді? Санат біздің редактор. Иә, Санат не дейді? Айдос дейді. Сен ұйымдастырыпсың бұны жақсылап дейді. Бірақ сен ақымақсың ба, Айдос? Ал сен Айдынды жоба өтірік деп айтқыздың, шығардың ортаға. Ал енді Айдын қазір редактор болып келді мыс. Сен жүргізуші болыпсың мыс. Бірақ бұл жерде жарайт бәріне кінәлі шахкерім кетті мыс. Бірақ жоба өтірік екен ақталған жоқ қой. Ақталған жоқ қой. Жоба өтірік деп айтты. Енді сол жобаның редакторы болып неге өзі отыр деген сұрақты аламыз. Онда дейді Айдын мырзаны студияға алып келіп, мен негізі айтқан сөздеріме өкінем, бірақ жаңағы айтқан сөздерім шақтан кек алмау жұмысы еді, алу жұмысы еді, бірақ жоба шынайылығына еш шүбә жоқ. Шынымен де бәрі дұрыс, анау видео бар шақ. Және осы жерде, иә, видео бар. Санат айтады, мен Айдынға сенбеймін. Ешқандай гарантия жоқ, тікелей эфирге келді, ертең содан кейін микрофонды өшірді деп шығады халық. Ортаға шығып алғаннан кейін ол дүниені айтпаса не істейміз деп. Онда, Санат, мен Айдынды сенің қасыңа алып келейін, сенің страховкаңмен гарантия болатын видеоны Айдын мырза жазсын дейді. Жазды. Қалауым, жеке басым өз қалауымға немесе үйлену бағдарламасы болуын қолдаймын. Өйткені демографиялық мәселе өршіп тұр Қазақстанда. Үйлену аз, бала туылып жатқан жоқ. Сол үшін демографиялық мәселеге қалауымның үлесі бар қосып жатқан. Жүрде мәселе шахкерімнің қателіктерінде болып тұр да. Егер шахкерім кетсе, бағдарлама одан бетер жаңа пайдасы мол болады, және де ол шынайы бағдарлама, одан да шынайылығы арта түседі. Негізі шынайы бағдарлама? Шынайы. Бірақ осы орайда тағы да қайталап кетем. Айдын мырза бұған шынымен де сеніп отыр. Қайталап айтам, Айдын мырза бұл сценарийдің ішіндегі басты рөлді иемденіп отырғанменен сценарийдің өзін білмейтін адам.
Өйткені, түсіндірейін сценарий қандай. Айгерім белгілі бір қатысушыларды үгіттейді, олар Айдың Мырзаға атыла береді, содан кейін бізді әбден жалмауыз қылады оның көзінше, және де осы ақиқатты айтқызу мәжбүрінде қалады, және де Айдос бұл сөзді қалай айтқызды Айдынға. Айдос барып мынандай ұсыныс жасайды. Айдын, сен негізі бағдарламаның шынайылығына шүбә келтірмейін деп ана эфирде де айттың ғой, бірақ шақтың кесірінен деп айттың, иә? Сен негізі осында келген ниетім осы қоғамды өзгерткім келеді деп айттың ғой. Енді сен бір затты түсінбедің. Айдын, кешіріңіз, алданып қалдыңыз Айдын Мырза, менің тарапымнан емес Айдостың, бірақ Айдын, сен бір затты түсінбедің. Сен бұл жерді өзгерту үшін қатысушы емес, редактор болуың керек. Және сен қазір мынаны маған берсең, мен сені редактор қылам деген гарантиямен жасап отқан деген сөз бер. Шахкерім, тағы да бір видео бар екен. Оны жарнамада екен береге. Ол да қызық. Алыстамаңыздар, күтіңіздер. Қаншама адам мысалы етіп атыр, қаншама адамдар шулап атыр, қалауым жабылсын деп. Бір айттың болды, неме кешкені айта бересің, ол өнер емес, мақтан емес. Ол кісі ес үзігі өзі білет, уақыты келген кезде өзі реттелет. Он бірден адамды ол. Дейте алмайсың ба? Болып жатқан нәрсенің бәрі негізі Шахкер Мырзаның бұйрығымен ұйымдастырылады да, бұл жерде шындығына келген кезде. Бұл жерде задание беріледі қатысушыларға. Одан кейін ұрыс керіс. Құдайдың құтты күні бізге жалынасың ғой, Аллах куәр ғой, анам өліп кетсін, өтірік кетсін. Күнде жалынады, маған тиісіңдер эфирді, маған шантаж жасалынады, бұл жерде мен айта кетуім керек. Қатысушылар бәрі бір отбасы болғаннан кейін жиі әңгімелесеміз ғой. Сол себепті әр қатысушы жайлы көп ақпарат береміз, бір-бірімізді жайлы. Мен бұл фарсқа қатысамаймын да, қатыспаймын да. Сол себепті қош сау болыңыздар демек, аяқ астынан қара мысық жүгіріп өткен екен арасынан. Сол себепті бұл дауды кішкентай тардай нәрсені таудай қылмайық. Құрметті көрермен, жарнамадан оралдық. Жарнама барысында Шахкерім Ағыркеге бір сұрақ қойғысы келген еді. Шахкерім, өзің қосы. Иә. Құрметті Айдай ханым, құрметті көрермен, жаңа жарнама барысында редакторлар айтып жатыр. Шахкерім, ашуланып тұрғандай, ұрсып жатқандай сөйлесіп жатсың деп. Әрине, ашу жоқ, бірақ сол ақиқатқа көзің жеткеннен кейін тезірек бөліскің кеп, мынау деп көрсеткің кеп, сондай бір астарлы, бір жасырын жатқан, бірақ қайнап жатқан ішімде бір эмоция бар. Кейде шығып кетіп жатыр, бірақ енді сабыма түсіп, ақырындап, қарапайым, асықпай жалғастыруға тырысам. Сонымен, тағы бір ақпарат білдік Айдай ханым, және де бұл ойын екенін әуелі кім бізге білдірді, және де ой көрсетті. Ойын екенін біздің бір қатысушымыз айтты, оның жүрегі таза көңіл ағы екеніне сенеміз, және де ақ көңілділігінен, және бұл сценарийдің ішіне бастырөлге алынып үлгірмеген бір қатысушымыз, есім Ағырке. Кешінің Шахкерім Мырза, бірақ Айдын Мырза осы дүниені айтпастан бұрын, бағдарламаның басында маған айтқан бір дүниені деді. Ағырке өзім айтты. Ағырке. Бағдарлама басталмай тұрып, Айгер мен Айдын аға екеуі бөлмеде ұрсып қалды. Сосын Айдын аға былай шыққан кезде келіп, Ағырке, қазір болады, сен мені қолдаш, мен қазір бір нәрсе айтам эфирде, сен мен жақта болшы деп айтты. Оны мен ойладым, өй, не болды десем, қазір мені біреу көмет екі адам деді ма, сондай ғып айтты. Сосын мен түсінбедім, не айтып атсыз дегенде, көресің, өзің көресің, эфир басталғанда көресің деді, и мен ол ойымнан шығып кетті мүлдем. Бірақ осы жерде нетті ғой, сөйледі ғой, содан кейін барып біткен, біраздан кейін есіме түсті, иә, сол айтқан жағдай. Не істеп жүрсің, Олжас? Саламатсыз. Мен ешқандай жаман әңгіме айтайын деп тұрған жоқпын. Рұқсатыңызбен мен түсіндіре кетейінші болған жағдайды. Білгендеріңіз істеп кетті ғой? Иә. Құрметті көрермен, өздеріңіз көргенде Олжас ортаға шықты. Кейбір қатысушыларымыз жоқ дедік. Ол қатысушылардың ішінде Нұржан Күрекбаев, очки киген жігіт, және Нұржан Көккөз жігіт. Олар шынымен де бүгін белгілі бір себептермен ауырып эфирге келе алмай қалды. Олардың қатысы жоқ. Бірақ басқа қатысушылар кәдімгідей бұл оқиғаға тікелей қатысы бар екендігі айқын дәлелдеді. Енді әр қазақ өзіміздің жалғызымыз болғаннан кейін біз біреудің артынан, жаңағы Айдостың сценарийінде айтады ғой, сен қатысушы қылып алмастан бұрын дейді санат, эфирге, былай экранға, камераға алып ал,
мен мынандаймын, мен мынандаймын деген бір дәлелдерді. Егер саған қарсы шапса, соны қолданасың деп. Менің жұмыс стилім онда емес, және осы күнге дейін әр адамға сөз бостандығын және сөз құқығын беріп келдім, бірақ осы құқықты белгілі бір сценарий үшін қолданғанын білгеннен кейін, бүгін мен ешкімге сөз құқығын бергім келмейді бұл студияда. Өйткені біз үшін бәрі айқын, сөз бостандығына сіздер әлі де есіздер, әлеуметтік желі бар, басқа бағдарламалар бар, барыңыздар, айтыңыздар, біз де айтамыз, біз кез келген әңгімеге дайынбыз. Және де бұл жерде енді әрине, Олжас Шайлештеңе деген жоқпын ғой, көрдіңіз. Бірақ енді өзі шыдамай шығып бара жатыр. Ешкімге жала жапқым келмейді, аман болыңдар, сау болыңдар, бақытты болыңдар. Бірақ дегенменен енді бір белгілі бір арандату ойына келгеннен кейін, ойынға кіргеннен кейін шынайы жобада орын жоқ деп ойлаймын бұл жерде. Әрине. Және де арғарай бұл сценарийдің жалғасып кетуін қаламай Майдай ханым. Өйткені үйлендіретін бағдарламада бір толк-шоу сияқты бір ақиқат ашу мәселесі басталып жатыр. Біздің мақсатымыз ғой емес. Ұрыспаймыз, төбелеспейміз. Шынымды айтам, ниетіміз жоқ. Өзіңіз көргендей шынайы жоба болмаса жүгіріп шықпайтын еді. Жарайды енді. Ал сонымен саған Айдын Мырза қазір мені көмек дайындал екі қыз, сонда менің тарапыма шық деді, иә? Енді Айгерім жоқ. Дегенменен Айгерімге осы білгендерімізді түсіндіргеннен кейін Айгерім түсінді және бізбен бір жақсы ақпаратпен бөлісті. Менің сөзім болмасын, Айгерімнің аузынан тыңдайық. Экранға. Мен Айтаханова Айгерім. Айдосқа байланысты бір-екі мәлімет бере кетейін. Айдос мен жайлы айтқан екен бір мәліметтер, ол жалған мәліметтер. Яғни Айдос Егіліков осыға дейінгі қатысушы болған қалауым сен бағдарламасында үйленіп кеткен болатын. Бірақ әлі күнге дейін араласамыз, достығымыз бар. Бірақ осы мәселеге байланысты, Айдынға байланысты оның пландарын мен ешқандай білген жоқпын. Алдын ала Айдын екеуінің жоспарларын да білген жоқпын. Маған тек қана Айдос Айдынаға сөзбен тисіп, сөз арасында тисіп отыр дегеннен кейін мен Айдынаға сол күн тискен болатын. Бірақ осындай болатын, тура сол жағдайға байланысты, сол жерде атылып кетіп, ұрыс шығарып, жалған жала жабатын мен ешқандай хабарым болған жоқ. Тек қана сол хабар. Демек, біздің аузымыздан емес. Айгерімнің өз аузынан. Емін еркін, ешкім ешқандай қысым көрсетіп жатқан жоқ. Айтып отыр, мен бұл ойынның ішіндемін, бірақ ойынның нәтижесін білмеген едім. Қайда апаратынын білмегенім. Маған берілген тапсырма, менің тарапымнан емес, құрметті көрермен, болмай қалған бас редакторыңыздың тарапынан, Айдай ханым, Айдынға тиіс, тискен кезде шаққа жап. Айдын сұрайды ғой, неге тиісесің? Сұрайсыңдар ғой қатысушылар. Сен неге маған тиістің деп? Сол кезде мен кінәлі емеспін дегендей. Мен емес, менің пікірім емес, кешір, шақ. Құрметті көрермен, сонымен ақпараттың көптігі соншалықты, қобалжып тұрған жоқпын, тасып бара жатырмын. Енді түйіндемеге келсек, үш жылдық шынайы тарихы бар жобаның бір күннің ішінде абыройы шелектеп төгілуі мүмкін емес, өйткені бұл жерде сатып алам, біреуді пікір айтқызам, біреуге бұл ойынды ұйымдастырам деп ойлап жүрген достарым, айтарым. Біз бұл жерде әріптес болсақ, тек қана, мысалы Айдай ханым екеуміз әріптес болсақ, ол дүниеңіз мүмкін еді. Бірақ бұл жерде отбасы жұмыс істейді. Әріптестер емес. Голдпенте отырған Мерей мен Марат менің жақын достарым. Айдай ханым менің жақын досым. Және дос дегенде де достық сөзінің мән мағынасын білетін адамдар. Отбасында әкесі баласын сатпайды. Баласы әкесін сатпайды. Сондықтан бұл жолдарыңыз жасай беріңіз, бірақ үнемі осындай нәтижеге әкеле береді. Мен оған кәміл сенем. Ал енді, Айдай ханым, ескерте кетейін. Ары қарайда біз белгілі ау, 100% дәлелдедік ау деген қатысушылар бүгін студиямызда жоқ. Бірақ дегенменен үлкен ойынның ішінде біздің көзімізге ілінбей қалған қатысушылар да болуы мүмкін. Сондықтан алдағы уақытта анонсын жасай кетейін. Тағы да Айдын Мырза сияқты ортаға шығып, бұл жоба шынайы емес, тағы да деген сөздерді айтуға тырысатын мүмкін қатысушыларымыз болар. Айтыңыздар, біздің жауабымыз дайын.
Енді Айдайхан, мәселенің бәрін жабайықшы. Қазақты еш қашан сырттан жау алмаған. Қазақтың ұлы ханы Абылай бір ауыз сөзінде айтады, іштен шыққан жау жаман деп. Демек, қазақты бірдеме құртатын болса, ол тек қана ішінен шығады. Сондықтан бірге болайық, бірлігіміз мықты болсын. Орының өзі біліп тұрып ұрлайды ғой, кімнің үйінде қандай зат бар деген сияқты. Сондай сияқты ғой. Бұл да сондай сияқты әрекет. Сондықтан сіз де айтасыз ғой, бірлік жоқ жерде тірлік жоқ ағайындар. Иә. Бірлік жоқ жерде тірлік жоқ. Бүгінгі эфирге шыққан дүние, Шахкерім, редакциялық топтың үлкен жұмысының көрсеткіші. Сол үшін саған ерекше рахмет айтамын, ерекше алғысым білдіремін. Негізі Шахкерім өте текті жігіт. Мархум Кәрменнің... Жәнібек Кәрмен. Жәнібек Кәрменнің ұлы жалғасы. Осы орайда бір сөз қоса кетейінші, Айдай ханым. Бұл енді бағдарламаға жаңа болған оқиғаға қатысы жоқ дүние. Осы үш күннің ішінде менің инстаграмыма айтуға ұяларлықтай пікірлер келді. Және ол пікірлер менің жеке басыма емес. Жаны жанатта болсын, әкемнің атына. Кеше ғана өмірге келген менің баламның атына. Ой, Аллай, сақ. Менің 300-дің ішінен таңдап алған жарымның атына. Құрметті көрермен, бәріміз пендеміз, бәріміз адамбыз, бәріміз бір Алланың астында жүрміз. Ешқашанда ақиқатқа көз жеткізбей, ондай ауыр сөздерді жазбаңыз. Өйткені менің жолым, ол менің жолым. Менің жасаған қателіктерім ол менің қателіктерім. Менің жетістіккен жетістігім қашанда менің жетістігім. Мен ешқашанда Жәнібек Кәрменовтің жетістігі осы, сол үшін мені құрметтегендер, құрметтеңдер, сол үшін мені мақтаңдар деген емеспін. Өйткені ол әкемнің жолы. Ол әкемнің жетістігі. Ал менің жетістігім, менің жетістігім. Және менің жасаған қадамым үшін ешқашан балам жауап бермейді. Бермеу де керек. Өйткені ертең оның өз жолы болады. Құрметті көрермен, осы мәселені дұрыстап, тағы да естеріңізге сақтап алыңыз. Өте қатты, иіліп тұрып, басымды иіп тұрып сұрайын. Өйткені сіздер түсінбейсіздер, әр жазылған сөз жүрекке қанжар болып қадалады. Сүйіктім өтеді. Рахмет, Шахкерім. Мен қалайын ба студияда? Қалай ойлайсыз? Жоқ. Кете берейін бе? Бүкіл шындықты білдік, барлық ақпаратта көз жеткіздік. Үлкен рахмет саған. Ары қарай өзімнің жұмыстарым бастайын, ә? Ендеше таныстық жалғасады. Жалғасады әрине. Керемет. Махаббат алаңы. Сау болыңыздар.